Бірінші президент туған күні қарсаңында президенттің студент кездегі досы Мақсұт Нәрікбаев өзі басшылық ететін заң университетінің студенттерін жинап, флешмоб арқылы ел басқа деген махаббатын жеткізсе, Мұрат Жұрынов бастаған Алматы Қазақ-Британ университетінің студенттері нұрлы болашақ жолында деген жиын ұйымдастырды. Назарбаев университетінің істеп жатқан істері бір жағынан дұрыс шығар, себебі елбасымыз Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаев соған тұрарлық кісі. Ол кісі осы талай жылдай осы Қазақстан үшін аянбай еңбек етіп, осы жастар үшін, болашақ Қазақстан үшін еңбек етіп келе жатыр. Ондай істі біз де істер едік, бірақ та бізде біздің университетімізде проректор болып Мұрат Жүрінов мырза істеп жатыр жұмыс. Яғни сол кісімен біз кездесу ұйымдастырып, ол кісі елбасымыздың көзін көрген адамдардың бірі. Ол кісімен жұмыс істеген адам, бірге сол кісімен біз өстіп конференция ұйымдастырып, бірге ақылдасып осындай іс-шара өткізгенімізге қуаныштымыз. Дегенмен жастардың жеке басқа табыну жөніндегі ойлары әр қалай. Біз әрине өзімізді президентіміз сүйеміз, сүйуге ол әр студенттің, әр халықтың ол борышы деп санаймыз. Және ол қазір Нұрсұлтан Назарбаев барлық студенттерге жағдай жасап қойған, мысалы Америкаға шығып. Ну, студенты, мне кажется, все равно сами бы не додумались бы до этого. Просто наше поколение, оно равнодушное и никому это не интересно. Но мне кажется, все равно стоит что-нибудь такое проводить, чтобы активно участвовать в делах государства, ну, в жизни государства. Ну, я, например, в этом бы не участвовала. Ну, для меня это как бы слишком. Не знаю, может быть, ну, люди разные, может, кто-то открытый такой хотел это сделать, а, например, я, ну, может быть, я где-то скромно, я бы, например, в этом не участвовала. Жо, ол, енді, әр студенттерге, адамдарға, ол, қызық қой флешмоб жасаған, мысалға, бәрі үйінде ұстатып танысып. Осы білім ордасындағы 5 бірдей факультетте 2500 студент білім алады екен. Жас буынның өкілдері жыл сайын оқу ақысы ретінде 1 миллион 900 мың теңгені санап береміз дейді. Ата-ананың қалтасынан шығатындықтан студенттерді оқу ақысының қымбат екені алаңдата қоймайтын секілді. Сол секілді елдің болашағына да әзірге бас қатырғылары келмейді.